Есеттің соңғы 5 жылы қапаста қамауды өтті. Түрменің темір есігі сарт-сұрт ашылған сайын, санасын тұмшалаған мазасыз ой енді артта қалды. Колония мен бостандықтың арасын бөліп тұрған алып қақпаның құлпы бүгін Есет үшін ашылады. 2010 жылы дін қабылдаған, дін қабылдағанда мен бағытым салафизм, джихадизм бағытында болған, мен джихадты ашық қолдап жүрдім, Сирияда болып жатқан жайттарды құптап, мұны дұрысқа шығардым. Қазіргі кезде джихад ол джихад емес, бұл барып тұрған дін бұзушылық, просто дін ауыл атын жамылып алып, өздігіне жету бұл просто. А ешкім дінді ойлап жатқан жоқ бұл жерде. Бұл просто өздерінің қажеттілігін өтеу болды. Есет дінге қызыға бастағанда ақ пен қараны ажырата алмайтын, санасы қатаймаған бозбал еді. Радикалды идеяны ұстанған топқа қосылып, ілімді интернеттен алады. Жасырын жамағаттың тізгінін ұстаған әмір сымақтары қатерлі джихадизмді насихаттаған уағызшыларды тыңдаттырып, нәтижесінде 12 адам Даишқа адалмыз деп ант қабылдайды. Шекараның ар жағындағы делдалдар арқылы қырғыз, өзбек паспорттарын дайындайды. Арнайы автобус шалдап, межелі уақытта отбасыларымен бірге жолға шығады. Бірақ ақтөбелік радикалдар діттеген жерге жетпеді. Жолда тұзақ құрылып, 12 адам ұзақ мерзімге түрмеге аттанды. Пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам заманында сол хиджрет дін үшін көшу бір мәрте емес, бірнеше мәрте болған. Ол дін үшін болған. Қазіргі уақыттағы көшу ол ондайға тіпті сәйкес келмейді. Неге? Біздің мемлекетіміз тәуелсіз мемлекет, Қазақстан мемлекеті. Біздің мемлекетте дін аралық келісім бар, дін аралық сондай жағдай жасалған, 5 уақыт намазымыз болсын. Одан барда ана мешіттерден азан айтылып тұрады. Үйде оқисың ба, мешітке барасың ба, ешқандай бір қиындық жоқ. Көзде бір перде болған сияқты, қазір отырып енді көп нәрсеге. Көп нәрседен хабар болсын, ақ қарасын ажыратып. Өздерін салеф деп есептейтіндер, өздерін тәкфиризм есептейтіндер, ал үшіндер, еще все он көрешет. Понял, исправился. Адам осы қасиетке бой алдырмауға себеп болатын нәрсе ол отбасы деп ойлаймын. Иншалла. Өйткені отбасы бар адам көп нәрседен өзін тыяды, иншалла. Көп енді иманы толық адам дейді ғой. Үйленген адам ол иманы толық адам дейді. Иманы толық адам ақылмен жұмыс жасайды. 26 жастағы жігіт қиын жағдайға тап болғанда әлгі жамағаты қолдамады. Сотта бір-бірін даттап, қаралаумен болды. Оны радикалды идеядан айықтыру үшін психологтар, теологтар, имамдар да жұмылдырылды. Шаймардан Есет, жалпы бұрынғы діни экстремистік терроризм көзқарасына қазіргі таңда арылып, дәстүрлі ислам бағыты бойынша атап айтатын болсақ, Абу Ханифа және имам Матуриди ақидасын қабылдады. Есет өркениетпен жауласқаны үшін, имамдармен дауласқаны үшін өкінеді. Қазір қаумалаған көп досы жоқ, есесіне тағатсыздана күтетін бір ғана адамы бар. Ол қартайған анасы.